Орталық Африка Республикасында Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлеріне шабуыл жасалды. Салдарынан бір адам мерт болып, тағы бірнешеуі жараланған. Оқыс оқиға ел астанасы Банги қаласында орын алды. Бітімгерлік миссияның әскери қызметкерлері қылмыскерлерді іздестіру операциясын жүргізіп жатқанда әлдекімдер оқ жаудырған. Айта кетейік, Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі 2014 жылдың сәуірінде Орталық Африка Республикасына 12 мың бітімгерді орналастыру туралы шешім қабылдаған болатын. Олар тұрғындарды зорлық-зомбылықтан қорғап, қылмыстық топтарды қарусыздандыруға, сондай-ақ сайлауға дайындық жүргізіп, әрі гуманитарлық көмек көрсетіп отыруы тиіс. Жалпы бұл елдегі жағдай 2013 жылдың аяғында ушығып кеткен. Ол кезде Селека тобының содырлары көтерілісші христиандармен қақтығысқа түскен еді. Біріккен ұлттар ұйымының мәлімдеуінше, қақтығыстардан мыңнан астам адам қаза тауып, миллионнан аса тұрғын үйлерін тастап босып кеткен.